Ел жаңалықтары. Бүгін Ақмола облысына қарасты Целиноград ауданында Астана күніне арналған мерекелік шаралар өтті. Ауданның құрамына кіретін 18 ауылдық округтің барлығында түрлі концерттер ұйымдастырылды. Астанадан Ақмола ауылына арнайы келген ұлттық мәдени орталықтардың өнерпаздары әуелетіп ән салып, би биледі. Салтанатты шара барысында ауданның бірнеше тұрғынына Нұр Отан партиясының билеттері табысталды. Сонымен қатар ауылдың орталық алаңында ұлттық спорт ойындарынан түрлі сайыстар өткізілді. Күннен күнге Астана көркейіп жатыр. Астананың қасындағы ауылдарды осылай жарқырап өсе берсін дейміз. Біз президентімізді құттықтаймыз. Осы Астана күні бәрімізге қайырлы құтты болсын.